Қала мектептерінде жаңа оқу жылына дайындық қызу жүруде. Оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін ұстаздар қауымы екпе алуда белсенділік танытуда. Бүгінде оралдық мұғалімдердің 90% вакцина салдырып үлгерген. Мәселен, Жұмамолдағалиев атындағы нөмірі 2-ші жалпы орта білім беретін мектептің ұжымы түгел екпе алған. Гүлнар Суханова, тәжірибелі ұстаз, Жұбан Молдағалиев атындағы нөмірі 2-ші мектепте бастауыш сынып оқушыларына сабақ береді. Биыл білім ордасының табалдырған алғаш аттаға алтырған балғындарды қабылдап алмақ. Бүгінде 1-ші сынып оқушыларына әзірлік сабақтар басталып кетті. Гүлнар Суханова болса, жаңа оқу жылына дайындықты наурыз айында қолға алған. Ұжымда алғашқылардың қатарында коронавирусқа қарсы вакцина салдырған. Өзіміздің өміріміз үшін, денсаулығымыз үшін, жалпы болашағымыз үшін, сол мектепте жүргендіктен кейін балалардың денсаулықтары өте жақсы болсын деген мақсатта, ең бірінші өзімізді қорғап, содан кейін оқушыларды қорғау мақсатында ол вакцинаны алдық. Жұбан Молдағалиев атындағы орта мектепте 813 оқушы білім алады. Білім ордасының кезекті оқу жылына дайындығы мығым. Бүгінде ұжымдағы 102 педагог пен кіші қызметкер түгел вакцина алған. 100%-ды беру үшін міндетті түрде өзімнің ойымша барлығына түсіндіріп айту керек деп ойлаймын. Сондықтан біздің мектептің ұжымы бір адамдай болып, осы 1-ші қыркүйекте мектебімізде түгел келу, оқушыларымызды сақтау осы аурудан. Сондықтан біз 100%-ды көрсетіп, қазіргі уақытта еш алаңсыз 1-ші қыркүйекке үлкен дайындықпенен келіп жатқан жағдайымыз бар. Бүгінде оралдық ұстаздар екпе алуда белсенділік танытуда. Білім саласы қызметкерлерінің 90%-ға жуығы екпе алып үлгерген. Оқушылардың санитарлық қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында шаһардағы барлық білім беру ұйымдары ашық жүйесіне қосылған. Қазіргі таңда барлық мектепке дейінгі мектептен тыс ұйымдардың барлығы да ашық жүйесіне тіркелді. Яғни мектептің қызметкерлерінің басқа барлық келетін ата-аналар немесе сырттан келетін адамдардың барлығы да осы ашық жүйесі арқылы өзінің жаңағы мүмкін болатын жағдайында ғана мектепке кіруге мүмкіндік болады. Қазіргі таңда 90%-ға жуық мұғалімдеріміз вакцина алды. Қалған мұғалімдеріміз енді осы тамыз айының 10-ына дейін, 1-ші қыркүйекке дейін, егер де денсаулығына байланысты шектеулер қойылмаса, осы вакцинаны алып, жұмысқа толық дайындықпен бастаймын. Жаңа оқу жылында қаладағы білім ордалары барлығы 55 мыңнан астам оқушыны қабылдайды. Соның ішінде 6 мыңнан астам бүлдіршін мектеп табалдырығын алғаш аттайды. Динар Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.